Алматыда КМФ іскер ханымы байқауының жеңімпазы анықталды. Еліміздегі ең табысты кәсіпкер атағы 2000-нан астам әйелдің арасынан таңдалды. 3 жыл қатарынан ұйымдастырылған шараға КМФ микроқаржы ұйымы мен КМФ демеу қоры мұрындық болған. Толығырақ тілшіміз Сымбат Қалымбекұлы айтып берсін. Шағын және орта бизнестің дамуына өз үлесін қосып жүрген қыз-келіншектер КМФ іскер ханымы байқауында биыл тағы жиналды. Осымен 3 жыл қатарынан ұйымдастырылған игі шараға қатысу үшін еліміздің 15 өңірінен 2000-нан астам өтініш келіп түскен. 2021 жылы кәсіпкер әйелдерге арналған КМФ іскер ханымы байқауы басталды. Әйелдердің қазір бизнестегі үлесі ер азаматтардан аз емес. 26 жыл бұрын қыз-келіншектер тек сауда сияқты санаулы ғана салада жүрсе, қазір іскер ханымдар мал шаруашылығы жүк тасымалына да араласа бастады. Байқауға қатысушылар гран-приден бөлек 5 номинация бойынша сынға түсті. Нақтырақ айтсақ, агробизнесті дамытуға қосқан үлесі үшін, бизнесті дамытуға қосқан үлесі үшін, шағын және орта бизнесті дамытуға қосқан үлесі үшін, әлеуметтік бизнес және қазылар алқасынан арнайы сыйлық. Бұдан бөлек қосымша тағы 15 номинация болды. Байқаудың басты жеңімпазына 1 миллион теңге табысталды. Гран-при иегері атанған Талдықорғандық Анар Исаеваның сауықтыру орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсетіледі екен. Жылына бізде 2000-ға жуық адамдар қабылдап, ол кісілердің денсаулығын арттыру мақсатында жұмыс жасап келе жатырмыз. Біздің биылғы жылы 15 жыл болды жұмыс атқарғанымызға. Көңіл күйім өте керемет, яғни бұл жеңісімді мен бүткіл ұжымыма арнаймын. КМФ компаниясы 260 мыңнан астам клиентке қызмет көрсетеді. Оның жартысынан көбі ауыл аймақтағы қызы-келіншектер. Сымбат Ғалымбекұлы, Ринат Абулхайыр, Информбюро, Алматы.